Сөйлесейші. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Есіміңіз кім болады? А? Есіміңіз кім болады, атыңыз кім болады? А, атым Алексей Диев. Сенікі? Менің атым Алғыс. Алғыс. Мен Қытайдан боламын. Мен Якутия, Якутия. Якутия боласыз? Иә. Мен өзім қытаймын. Сіз? Мен Саха. Саха. Жасың қалай? Мен жасым 28. 28. Өзіңіз? А, менікі 30. 30. 30-да? Менің 2 жасым үлкен. Алматыда қашан келдің? Бір жыл болды. Бір жыл болды. А, мен де солай. Бір жыл. Сізде сондай ма? Бір жыл болды. Иә. Бұл кісі бұрын қазақша білмеген, сол бір жылда үйренді. Ал сен кішкентай кезіңде қазақтардың ортасында өскенсің, сондықтан сенің қазақшаң жақсы. Жақсы білемін. Сол жақсы біледі. Жарайды, жарайды. Бәріміз де сол бірге қазақша үйреніп жатырмыз. Енді екеулерің танысып, кейін осылай сөйлесіп тұрасыңдар ғой. Тұрамыз. Жақсы, сау болыңдар.